желдегі өмір вообще шынайы емес деп ойлаймын. Себебі жұлдыздарда мысалы түседі ғой, әдемі болып әр жерде, былай шынайы кәдімгі өмірін көрсетіп жатқан жоқ қой. Парақшаға қарап отырып адамның мысалы үшін ол күйзеліп жүр ма, қуанышты жағдай ма, көңіл күйін жеткізетін шығар менің ойымша. В инстаграме, ну по большей части, наверное, все-таки живая жизнь идет. Ну это все фальш, кажется. Я сама не сижу, и для меня не интересно. Шынайы оған елу де елу шығар, қазіргі таңда әлеуметтік желіге кірмейтін адам жоқ шығар. Әркім әртүрлі, кейбіреуі шынайы жүреді, кейбіреуі көбісі бірақ өтірік қой. Шынайы шығар 20%-ке қалған бәрі өтірік деп ойлаймын. Это виртуальная жизнь. 50/50 социальная жизнь. Негізі ондайлар негізі өмірде өйтіп жүре алмайды, бірақ ішінде әлеуметтік сетте олар ішінде өздерін көрсете алмаған нәрселерін сол жақта көрсетеді.